Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін 6-шы дәрісімізді жалғастырамыз. Ақпараттық жүйелерді талдау және жинақтау. Осы уақытқа дейін біз алдыңғы сабақтарда жүйе ұғымына бірнеше тоқталған болатынбыз. Тағы да қайталап өтейік. Жүйе белгілі бір тұтастыққа ие материалдық немесе ақпараттық объектілердің жиынтығы. Кез келген басқа үлкен жүйенің құрамына кіретін жүйе ішкі жүйе деп аталады. Құрылым бұл жүйенің элементтері арасындағы байланыс реті. Алдарыңызда көміртек молекулалары алмаз пен графиттен тұратынын көрсетіп тұр суреттен. Ал енді алмаз бұл кристалдық құрылым, ал графит қабаттық құрылым болып келеді. Жүйелік эффект жүйенің элементтері бөлек болмайтын қасиеттердің пайда болуын сипаттайды. Яғни мына суретте алдарыңызда үлкен ұшақ берілген, ал енді соның элементтері ретінде бұл өлшемдерін қарастыруға болады. Яғни қанаты 50.5 метрге тең, ұшақтың ұзындығы 46.6 метрге тең, биіктігі 14.8 метр, қанатының ауданы 300 метр квадрат. Яғни осы элементтер арқылы жүйенің жиынтық, яғни қасиеттер пайда болады. Жүйенің өзін біз негізгі екі типке бөлеміз, яғни табиғи және жасанды жүйелер. Ал жүйелік анализ дегеніміз бұл анализден, немесе талдаудан және синтездан тұр. Осы бүгінгі сабағымызға байланысты осы екі бағытты талдайық. Сонымен талдау дегеніміз грек сөзінен алынған, яғни ол ыдырау, бөлшектеу дегенді білдіреді. Бірнеше анықтамалары берілген, соның екі анықтамасына тоқталайық. Бүтіннің құрамдас бөліктерге психикалық немесе нақты ыдырауынан тұратын ғылыми зерттеу әдісі. Бір нәрсені талдау қарау. Талдау мәні бүтінді бөліктерге бөлу, қарапайым компоненттер түрінде, күрделі түрінде ұсыну. Жүйелік талдаудың ерекшеліктері басқару жүйелерінің мақсаттары мен функцияларын анықтаудың ресми және бейресми рәсімдерін қолдану болып табылады. Бұл талдау шешім қабылдаудың сараптамалық әдістерін қолдану қажет болған кезде белгісіздік жағдайындағы мәселелерді шешу үшін қолданылады. Талдау деп жүйелердің басқа элементтермен және қоршаған ортамен өзара байланыста қарастырылатын элементтердің статикалық және динамикалық сипаттамаларын кейіннен анықтай отырып, олардың ыдырауына негізделген жүйелерді зерттеу процесі деп түсіндіріледі. Екінші бөлігіміз бұл синтез. Ақпараттық жүйелердің құрудың орталық буыны болып табылады. Синтездің мәні объектінің қарапайым компоненттерін біртұтастыққа біріктіру, яғни ой, ақыл ой немесе нақты ретінде. Жүйелерді зерттеудің аналитикалық және синтетикалық әдістерін қарастырыңыз, яғни сол бойынша сипатталады. Француз философы және математик Рене Декарт ұсынған болатын. Зерттелген кезде есепті шешу мұнудан әрі ыңғайлы болатында етіп, бөліп алыңыз, яғни бөлшектеп шығару арқылы. Математиктер дәл осындай, мысалы, интегралды шығару қиын болған кезде, оны бөліктермен алады деп айтқан, яғни әрбір бөлшектеп шығару арқасында есептің нәтижесі алмат деген байланысты. Жүйені талдау бұл жүйенің құрамын нақтылау үшін оның бөліктерін бөлу. Жүйенің синтезі бөліктердің ақыл ой немесе нақты бірлігі. Жүйелік талдау термині жаһандық әскери міндеттерді және бірқатар нашар құрылымдалған жалпы проблемалар мен әлеуметтік экономикалық процестерді шешу үшін 40-шы жылдары соңында ақышта ұйымдастырылған болатын. Жүйелік талдау дегеніміз бұл талдау және синтез кезеңдерінен тұратын жүйелік көзқарас тұрғысынан нақты объектілер мен құбылыстарды зерттеу. Алдарыңызда мысал келтірілген, яғни жүйе мен ортаның өзара әрекеттесуі, яғни жүйенің қоршаған ортаға әсері және қоршаған ортаның жүйеге әсері. Яғни кіріс кезінде су, минералды заттар, көмірқышқыл газ, күн. Одан кейін шығыс кезінде бұл көлеңке, оттегі, ағаш деп сипаттаған.
Жүйелік талдаудың негізгі аналитикалық шешілмейтін мәселелерді зерттеуге мүмкіндік беретін жүйелердің жалпы теориясы болып табылады. Әдетте мұндай проблемалар шешім қабылдауды қиындататын жағдайдың белгісіздігін қамтиды. Жүйелік тәсіл мамандардың ресми білімі мен түйсігін біріктіреді және мақсатты аналитикалық ойлауды ынталандырады. Ол зерттеу процесі үшін кіші процестерге бөлуді, мақсатты қалыптастыру процестерін модельдеуді және жинақталған проблемаларды жоюға бағытталған шешім қабылдау алгоритмін жасауға мүмкіндік береді. Алдарыңызда кесте ұсынылып тұр, яғни жүйелік зерттеу рәсімдері. Анализ нысан бөліктерге бөлінеді, бөліктер түсіндіріледі, бөлшектер туралы білім жалпы объект туралы білімге біріктіріледі. Ал енді синтез дегеніміз нысан үлкен бүтіннің бөлігі ретінде қарастырылады. Зерттелетін бөлікті қамтитын тас деп түсіндіріледі, бөлшектерді түсіндіру үшін тас ыдырайды. Алдарыңызда енді осы тақырыптарымыз бойынша бекіту сұрақтары берілген, осы бекіту сұрақтарын дайындап форумға жазамыз. Яғни, жүйелерді зерттеу теориясы мен практикасын саласындағы білімнің өзара тәуелділігі, табиғаттағы жүйелердің иерархиялық құру принципі дегеніміз не? Жүйелік қасиеттер түсінігін сипаттаңыз. Жүйеде ақпараттық байланыстарды үйлестіру жүйе ұғымы мен семантикалық модель ретінде қалай түсінесіз? Бүгінгі қарастырылған сұрақтарымыз осы бағытта болды, яғни жүйелік талдау, оның ішіндегі анализ және синтезді қарастырып өткен болатынбыз. Сұрақтарыңыз туындаса, форумға жазамыз. Осы дәріс бойынша бүгінгі тақырыбымыз аяқталды.